жасаймыз. Мен мынадай маскалар алғанмын. Штук ішінде мынау бірінші мангомен, мынау екінші каламанси деген мынау бір фрукт, келесі персикпен, келесі авокадомен, мынау какаомен, кокоспен, келесі мынау алоэ, мынау коллаген, мынау қияр немесе огурцы, мынау жемчуг, және соңғысы улитка. Осыларды кейін мен біреуін таңдармын, ал бірінші қазір бетім макияжды сүртемін. Менде қазір макияж көзімде, қасымда, ернімде. Мынадай гарниер мицеллярлық суы. Әдетте мен сіздерге осы жаңағы уход жасап, макияж жасайтын едім. Бүгін енді өз-өзіме жасаймын. Бірінші көзімнен бастайық. Және де шамалы әңгіме айтамын. Былайынан екі жағын салыстырсаң. Соңғы жаңалықтар деген сияқты. Жай үндемей отырғанша біз қазір залда ремонт жасап жатырмыз. Енді ремонт болғанда жайындай косметический дейді ғой. Бұрын обой тұғын, сол обойды алып стенасын бояп жатырмыз. Сондықтан да видео біраз болды шықпағанына білем. Осылай жоғалып кете беретін әдетім бар. Бұрын ондай жоқ еді, қазір үсті-үстіне осы ремонт, көздерім салыстырсам, қасым, то тағы бірдеңе, то ауырасын, то балдар ауырады, әйтеуір солай. Келесі көзім. Сол залда андай сері түске бояғым кеп жүр. Өйткені обой, шын айтсам, уже обой надоел болды. Еще қызым ана обойлардың бәрін жыртып тастаған. Обойдың түсі де маған ұнамайды. Бір сары да емес, темный сары сияқты ма, енді біраз болған ғой обойдың тұрғанына. Бұрыннан бері мен осылай өзгерткім келіп жүрген. Жалпы үйге ремонт жасап, бүкіл жердің обойларын алып, немен бояп, эмульсиямен. Кейін залдан кейін коридорда жасағым келіп жатыр. Коридордың да обойларын бәрін алып, о жақта да жай краскамен бояп. Кейін білмеймін, есіктерді де ауыстыру керек, бірақ оған енді қаражат қалып жатса әрине. Өйткені есіктер өте қымбат тұрады, жалпы жақсы есіктер. Көзімді адам макияжсыз жалпы бірден өзгереді, былай қарасаң. Мүлдем басқаша адам болып кетеді.
көрген едім осы цветін. Жарайды, персик болса персик. Real Peach Essence Mask. Farmstay деген фирмадан. Шын айтсам, бұрын қолданып көрмедім. Бірінші рет. Бұл фирманың маскасы. Иісі жақсы. Қазір мынаны алайын. Сығып алайын еткені. Тым көп несі. Сога дейма не дейді. Жидкость. Қазір ағып кетпеш. Кейін бұны тағы екінші рет қолдануға болады. Мұны бәрі бір ағып жатыр. Мынаның ішінде қалды өйткені жидкості. Мынадай тканевая маска. Осыны қазір бетіме жабыстырам. Кейін жамал отыру керек болатын шығар, білмеймін. 10 минуттай ма? Ку-ку-ку. Ой, мынау теріс жағы ма или? Может, былай? Так, осылайынан. Сосын мен қазір тағы бір проблема болып жүрген. Жалпы мен осы бетім соңғы кездері андай бұзылып кетті да, өте көп кішкентай, әсіресе маңдайымда точка, бүтір. Білмеймін неден кейін осы босанғасын солындай пайда болды. Екі қабат кезімде ондай болмаған түгін. Керісінше осындай жүкті кезімде бетім күшті тегістеніп сөйтіп жүрген. Шашым да қалың болып, ал қазір босанып болғасын шашым барлығы енді қатты түсіп жатыр. Жуған сайын бір клок шаштар аламда. Кейде қорқам, мүлдем бір тас болатын шығарым деп. Скоро мынадай роликпен бетімді масканы жейін. Сондықтан білмеймін, шашыма не істейтінді. Бетімде барлығы бұзылып, жалпы осындай босанғасын сондай болады-ау деймін. Мен подписчиктарым ішінде мен білем, сондай бар. Шамалы көп емес. Осындай менің қыздарым жақында ана болған мен сияқты, немесе енді осы босанайын деп жатқан. Солардан сұрағым келген. Жалпы сіздерде де сондай болды ма? Осылай жүкті болған кезде күшті болады беттеріңізде, шаштарыңызда. Шашым менің мүлдем өте аз түсетін ол кезде. Бетімде терісі күшті болып, мен вообще уход жасамайтын, крем ештеңе жақпаймын. Андай тіптен умывалка болады ғой, гель для умывания, онымен де жумайтын. Ал қазір бетім страшно майлана береді, білмеймін неден екен. Әсіресе мынандай жерлері, мұрнымның мынау маңдай қатты майланып, осындай жылтырлап жүреді вечно. Жыным келеді. Сол менің қыздарымнан сұрағым келген. Сіздерде де сондай болды ма? Жалпы сіздер не істейсіздер ондайға? Тырнақта, өте
береді. Оған мүмкін бір витамин ішу керек шығар, иә, витамин Д, кальций деген сияқты, витамин Д. Осылайынан рулеткамен түк. Мен қазір енді басыма, шашыма бальзам алдым. Өйткені бұрын мен тек шампуньмен жуатындығым, андай кондиционер, бальзам қолданбай. Ал қазір енді алып сонымен жуам, өйткені таразаң қатты үйісіп қалады да, бальзамсыз. И шашың и так-то қатты түсіп жүрген, тарағаннан кейін мүлдем қатты түседі. Сосын бальзаммен қазір жуып жүрмін. Шамалы шашым жұмсарып, қатты үйіспейді да тарағанда. Осылай енді шамалы бетке уход жасамасам болмайды. Бетім мүлдем нашарлап кетті. Камерадан оның бәрі әрине көрінбейді, өйткені фильтр қолданасың. А так менің жалпы терісім өте проблемный, теріс. Осы мектептен бері мен сондай. Подростковый кезімде прыщтар көп болатын бетімде. Жақпаған затым жоқ, осы ішпегенде әртүрлі жаңағы косметикалық нелерден, маска, сондай скрабтардан бастап, осы аптечный нелермен, заттармен әртүрлі, білмеймін. Енді көп жалпы аптекада сатылады осындай майыстар, бірақ маған көмектескені синерит деген, ол да аптекада сатылатын иісі енді деген жаман ананың. Оны жағып далаға шығу мүмкін емес сияқты. Мен түнде ұйықтар алдында соны жағып жүретін. Бірақ күшті сол көмектесетін. Бірақ жаман жері, оны жақпай кетсең, қайтып бәрі шығып кетеді. Сондықтан оны тек жағып жүрсең ғана ештеңе прыщ болмайды. Мен енді бірақ оны өмір бақи жағып жүре алмаймын ғой. Сондықтан оны жақпай кеттім. Бірақ маған жақсы көмектесті бәрібір де. Біраз қолдандым сол университетте. Кейін врачтарға да бардым, әртүрлі дерматологтар. Больницаға дейін жатып, істемеген затым жоқ әйтеуір. Осы бетім біраз қиналдым деп айтса болады. Осы кожамнан еще енді қыз бала болғасын, жасөспірім кезінде ұяласың. Осында бетіңнен саған барлығы қарайтын сияқты да былайынан. Комплекс дейді ғой, сонда я комплекс пайда болады. Болды, жабыстырдым. Қанша минут отыру керек екен? 15-20 минут деген. Ал 15 минут өтті. Енді аламыз. Кейін осылай шамал массаж жасау керек деп жазылған. Маңдайым шамал кетіп келе жатқан сияқты, бұтыр нелер. Білмеймін не екен. Осы маңдайымда көп тұғын. Және бір жағынан қазір маска киетін болғасын, сол маскадан жабық тұрғасын, бетің жері майлана береді. Енді қазір крем жағайын.
өз өзіңе уход керек, бірақ кішкентай балаларың болғанда өз өзіңе уақыт табу да қиын өте. Менің қазіргі арманым спаға барып демалу, массаж алу. Қатты осындай массаж алғым келіп жүрді, бүкіл денеме күшті қылып демалып. Білмеймін, бір күні сөйтіп демалып қайтпасам, күйеуіме айтып, күйеуім балалармен қала тұрса, можно құрбыммен барып қайтуға. Өйткені өз өзіңе қарамасаң болмайды. Уход керек. Ата осылай жүре береміз. Осы әйелдер тек бала-шаға, үйдің жұмысы деп өз-өзімізге қарамай, өз-өзімізге осылай уақыт бөлмей, так меніңше демалып тұру керек. Спаға барып, білмеймін, осындай массаж алып, жай құрбылармен қыдырып деген сияқты бір кафе, сондай жерлерге. Оның барлығы көңіл күйді көтереді. Болды. Балапан шаштар. Болды, осындай менде бүгін уход болды. Маска жасап. Шынымен де бетім терісі сезіп отырмын, күшті болып қалған сияқты. Особенно макияждың бәрін алғасын. Болды. Видео сіздерге ұнайды деген үміттемін. Сіздердің комментарийлеріңізді күтемін. Без разницы қандай комментарий. Жақсы, жаман. Енді әрине жақсы болса, жақсы комментарийлер көбірек болса, жақсы болатын еді. Және ұсыныстарыңыз болса, қандай да бір. Болды, осымен онда аяқтаймыз. Барлықтарыңызды құшақтадым, беттеріңізден сүйдім.